Ауылдағы бизнеске деп бөлінген қаржы еселеніп, ел экономикасына қайтарылуы тиіс. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында 7 жылға 1 триллион теңге бөлінген. Енді қомақты қаржының шашауын шығармай тиімді басқару үшін арнайы скрининг жүйесі қолданылады. Бұл да президенттің сайлауалды бағдарламасында қойылған міндеттің мінсіз атқарылуы қажет тетік. Толығырақ тілші материалында. Доскен Күсемісов Жамбыл облысы Кеңес ауылының тұрғыны. Мал шаруашылығын өрбітіп, шағын азық-түлік дүкенін ұстаған ол енді көлік жуу орны, шаштараз, монша және құрылыс заттары дүкенін ашпақ. Кешенге қажетті жабдықтар алу үшін ауыл аманаты жобасына қатысып, 6,5 миллион теңге көлемінде қолдау қаржы алды. Енді жаңа кәсібін іске қосып, 5 адамды тұрақты жұмыспен қамтиды. Болмайтын бір заттар болады, пластик трубалар. Бағасы 100 теңге, оны қалаға барып алу үшін 1000 теңге бензин құясыз. Осы жерден ауылдың ыңғайлы болсын деп осы жерден ашып отыр құрылыс дүкенін. Бағдарлама тиімді болып тұр, пайызы төмен, каникулы бар екен, бір жылдық каникулы бар. Ел экономикасындағы ауыл шаруашылығының алар орны бөлек. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев сол себептен ауыл аманаты жобасының іске асуына мән беріп келеді. Ауыл халқының өнім өндіріп табысты арттыру үшін бағдарлама аясында 7 жылға 1 триллион теңге қарастырылған. Биыл 100 миллиард бөлінді. Әр теңге тиімді жұмсалып қайтарымы болу үшін тексеру жүйесі қолданылады. Бұған дейін ауыл әкімдеріне 160-тан астам сұрағы бар сауалнама жіберілген еді. Нәтижесінде талдаудан өткен ақпарат арнайы базаға енгізілген. Қазір Астанада отырып, біз қай ауылдың экономикалық перспективасы бар, қайсының жоқ, соны қазір көріп отырмыз. Соған байланысты келесі жылдан бастап фильтр қойылатын болады. Яғни әрбір ауылдан келген әкімдер заявка береді қаражатқа, бірақ біз оларға айтамыз, сіздің ауылдың банағы экономикалық перспективасы бар ма, жоқ па? Бар болатын болса, онда ауыл аманаты бойынша ақша беріледі. Предвыборная программа президента. Президенттің сайлауалды бағдарламасында орта мерзімдегі міндеттер қойылып, олардың 7 жылдың ішінде іске асырылуы көзделген. Биыл ауқымды шаруа атқарылды деп айталамыз. Оның ішінде жаңа экономикалық модельге сәйкес шикізатқа тәуелділіктен арылып, мықты өндіріс жүйесін түзіп, әр тараптандырылған экономика құруда бір қатар қадам жасалғанын көріп отырмыз. Оның ішінде шағын және орта кәсіпті қолдау бірнеше бағытта жүргізіліп жатыр, дейді сарапшы. Мәселен, биыл наурыздан бастап аграрлық несие корпорациясы арқылы 2,5% мөлшерлемемен шағын несие бөліне бастады. Бүгінде жалпы сомасы 24 миллиард теңге болатын 5000-нан астам өтінім қанағаттандырылды. Осының бәрі президент тапсырмасына сәйкес ауылдағы бизнестің дамуының алғышарты саналады. Бақтоптаева, Мирей Байет, Мирам Жүнісов, хабар 24.